Бүгінгі күнде республиканың национальный архивінде 111 мың пычық қайрылылша, олсында 4612 уға керек базы арлық пычықтары. Аның үхчін мұндағы тоғын жылырға чылсы чынділерінді қазынып, арычылық тоқыстарын апарырға келісше. Амды бұар тоғыс иледі нектіл парымызыры көрілше. Пюльпстың архивсер на уникальное оборудование келтір. Ол оборудование піске архивный бычықтырды специально микрофишыларды хайрелерға пулысша. Бұл микрофишылар олар да, олар образуют страховой фонд. Бұл фонд ол прай архив тарта боларға керек. Алылған на керегілер санынды сканер, пазы электронер, пачықтырны темнер, компьютерлер барлар. Архивтің ұстығы паста оларыны алынжы пөлікті тұрқыстырып, арычылық тоқыстарына пар жан лаборатория азып алған. Хайзынды екі үсілігізі тоқын болар. Мұның алынды чын долардағы пачықтырны көрілген сенерже арышылыр үшін онғы те көп кізі керектілжен. Архивтегі алызығылар тізім қазының насұрын ұстары қостыры келісі қанар. Амғы законыр жа мұндағы пачықтыр зер шарадығылы алып, қазының қайдығда чұртуғы жазы оларының тұзын пылыр ғындайлығы. Сағымғы түсті, ебді компьютер жоқ кізі табыл баста. Біздің архивті дереволюционный фонд бар. Бұл дереволюционный фонд ол бірай ацифрованный, че оларды керек микрофишыларға саларға. Аның арты бұл оборудование, бұл лаборатория ол мындық керектерге барше. На тергілерінің презентациясына республиканың правительство паза Валентин Коноваловның культура министрі Светлана Кольникова ғығыртылғынар. Анжы пілтістік, национальный архив хазны учреждений заполып, грантар Марин Дарлыс полбинжа. Анын ұқчын олар өлгілердіңне полызен сақыпчалар. Хакасияның правительствозы бұл на тергілерінің аларға бюджеттің 35 миллионға чағын ақча постыққан. Альберт Колумаев, Алексей Бурнаков, хабарларға.